Баспана хит және 7-20-25 бағдарламаларының жабылуы тұрғын үй нарығына айтарлықтай әсер етпейді. Өйткені бұл бағдарламаларға жүгінушілердің саны аз дейді сарапшылар. Мәселен, былтыр 300 мыңнан астам үйдің небәрі 3% 7-20-25, ал 5,5% баспана хит арқылы сатылған. Сондықтан баға көтерілет деп алаңдауға негіз жоқ. Пәтер құны керісінше арзандайды деп күтіліп отыр. Бұған зейнетақы қорындағы қаржының берілуінен кейінгі қарбаластың басылуы да себеп болмақ. Мәліметтер бойынша жаңа баспана 10, ал бұрын қолданылған қолданыста болған пәтерлер 15%-ға дейін арзандауы мүмкін. Айта кетейін, баспана хит пен 7-20-25-ке бөлінген қаржы толық игерілген соң бағдарламалар жұмысын тоқтатады.